Сәлем, достар! Сіздермен бірге Арай ПП. Фигураңызға зиян келтірмейтін ПП шоколадты печенье жасаймыз. Тіпті менюға қосып, арықтауға да болады. Ең алдымен ыдысқа бір жұмыртқа саламыз. Үстіне жұмсақ сүзбе немесе таза қоспасыз йогурт қосып араластырамыз. 3 грамм қант алмастырғыш, диеталық ұн, менде күріш ұны, қопсытқыш қосып, венчикпен жақсылап араластырамыз. Бізге енді қара шоколад қажет. Менде Қазақстан шоколады. 100 грамм қара шоколадты микроволновкада немесе водяной баняда толықтай ерітіп аламыз. Бәрін бірге қосып, жақсылап араластырамыз. Формаға пергамент қағазын төсейміз. Видеодағыдай печеньенің формасын жасаймыз. Егер қатты жабысып жатса, ас қасықты кішкене сулап алсаңыздар болады. Алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста 10 минут пісіреміз. Біздің ПП шоколадты печенье дайын, өте жұмсақ шықты. Ішіндегі шоколад балдай ауызда ериді. ПП ұстап жүрсеңіздер, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.